Шымкентте ер кісі асылып қалды. Бұл жайында суыт хабар 17 тамыз күні кеш сағат 5-тер шамасында түскен. Есенберлин көшесінен өтіп бара жатқан тұрғындар темір қоршауда асылып тұрған адамды көргендерін айтып хабарлайды. Оқиға орнына тез арада полиция қызметкерлері келіп, Шамшы қалдаяқ гүлзарына жақын жердегі бұрышта қоршауда асылып тұрған ер кісіні тапты. Қазір марқұмның денесі сот сараптамасына жіберілген. Әзірге оның нақты кім екені белгісіз. Жасы 40-45-те, азиат нәсілдес. Қазір полиция қызметкерлері қайғылы жағдайдың толық мән-жайын анықтау үстінде. Шымкентте кезекті жол апаты күндізгі сағат 12-лер шамасында болды. Қаладағы Өтегенов көшесінің бойында Opel көлігі жол апатына ұшыраған. Әзірге нақты қалай болған белгісіз, бірақ Өтегенов көшесі мен Назарбаев зияткерлік мектебіне қарай бет алған Opel көлігінің жүргізушісі кенет жолдан шығып кетеді. Сөйтіп бір арық пен екі бөгеттен секіріп өткен көлік қосалқы көшеде тұрған ВАЗ көлігін соғып, оны айналдырып жібереді. Одан кейін жылдамдығын тоқтатпаған күйі жолдың шетіндегі үйдің дарбазасының алдындағы бастырмасын соғады. Осы жерде сөйтіп бірақ тоқтаған. Осы жол апатының салдарынан жүргізуші жарақат алды. Оның жасы 20-25 шамасында, дейді куәгерлер. Жас жігітті жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кеткен. Ал екі көлік әжептәуір қирап қалды. Әсіресе Opel көлігі тасталған шыққан. Оны басқарып отырған жүргізушінің рөлге қалай ие бола алмай қалғаны әзірге белгісіз. Бірақ бұл азамат осы маңдағы жолдың үстіндегі шұңқырды айналып өтпек болуы әбден мүмкін. Қазір полиция қызметкерлері жол апатының қалай болғанын анықтау үстінде. Тағы бір жол апаты арада 40 минуттай уақыт өткенде Әл-Фараби көшесінің бойында болды. Мұнда КамАЗ жүк көлігі және Москвич көлігі соғысқан. Анығырақ айтқанда, жүк көлігі жеңіл көлігімді қағып кетті, дейді Москвичтің жүргізушісі. Мен мынақтан келгем, мынақтан келдім да қасында машинаның қасынан өттім, көліктен кіріп өзін сұрадым, кіріп кетейін деп. Кірдім, осы кіріп, енді алдында машина бар, одан өткеннен тоқтадым. Маған КамАЗ келді. Бұл үлгерген жоқ, бұл ұрып өтіп кетті. Машинаны түсіп қарасам, КамАЗ кетіп барады. Соны таксимен артынан барып тоқтаттым ба КамАЗ. Түсіндіріп айттым, ұрып кеттің, соғып кеттіңсің. Қазір звондаймын, машинаны ұрған жоқ, анау қазір барамын деді. Соны кеттім, артынан келіп қарасам, КамАЗ жоқ, кетіп қалған, шашып кеттім. Соны 108 жанда өсіп бердім. Абырой болғанда бұл жол апатынан адамдар зардап шеккен жоқ. Москвичке аздаған материалды шығын келді. Қазір полиция қызметкерлері мәселенің мән-жайын анықтап, КамАЗ жүргізушісін іздеу үстінде.